Мен Жүргенов Жәнібекпін. Мен Ыбырай Алтынсарин атындағы гимназия мектебінің 6 сынып оқушысымын. Мен «Оқы және жең» байқауында қатысқанда, мен үш кітап оқыдым. Соның ішінде «Бүркіт» кітабы ең сүйікті кітап болды, өйткені «Бүркіт» кітабында бүркітті қалай қолға үйретеді, балапанын қалай асырайды және жабайы бүркіттердің жабайы өмірі туралы айтылады. Мен бізге «Оқы және жең» байқауы туралы айтқанда, мен бірінші анама хабарластым. Анам маған «Қатысқың келсе, қатыс» деп айтқан. Сосын мен қатты қуандым және кітапты оқығым келді. Сосын мен осы күзде де «Оқы және жең» байқауына қатысқым келе, қатысамын. Сосын достарым, менің достарым да сол байқауға қатысқан.